Бір жылдары ұлттық бірыңғай тестілеуде Шыңғысхан жадағайының түсі қандай болды? Абылайхан қаза болғанда аузында неше тісі қалды деген сияқты қисынсыз сұрақтар кездесіп, тарихты келеме жығылған есімізде. Биылғы ұбт туралы сәл кейінірек жеке тоқталатын боламыз. Иә, тарихты жетік білгеніміз жақсы әрине, бірақ түбімізді танып, тегімізді түгендеу жеңіл-желпі қарай салатын дүние емес. Қазақтың тарихы қалың болғанымен оқулығы жұп-жұққа деп Қадыр ақынның да айтқаны бар. Осыдан 3 жыл бұрын президент мектеппен жоғарғы оқу орындарында Алтын Орда дәуірін бүгінгі заман талабына сай оқытуды тапсырған болатын. Себебі бүгінгі Қазақстан осыдан 8 ғасыр бұрынғы Алтын Орда мемлекетінің заңды мұрагері. Осы ортағасырлық державаның геосаяси мұрасы тікелей Қазақ хандығының құрылуына негіз болды. Біздің барлық хандарымызда тікелей Жошы ұлысы мен Алтын Орда хандарының ұрпақтары. Ендеше Алтын Орда туралы халықаралық аренадағы түсінік Қазақстанмен тікелей байланысты болу керек. Елімізді әлемге таныту үшін Алтын Орда брендін жан-жақты және кеңінен пайдалану қажет дегенді айтқан президент ұлттық құрылтайды. Міне, биыл сол Жошы ұлысына 800 жыл. Тарихымыздың ауқымы кең екенін дәріптеп, Алтын Орданың тікелей мұрагері екенімізді барша әлемге лайықты насихаттау ісі қалай жүріп жатыр? Өткен аптада Жошы ұлысының 800 жылдығын өткізу жөніндегі республикалық жоспар бекітілген. Жошы туралы толық метражды көркем фильм мен Алтын Орда тарихи сериал түсірілмек. Тілшіміз Нұрлан Әбдікәрім толықтырып айтып берсін. Жошы, сен баламын деп балалық жасама. Топты елді жинай алмасаң, топ болып та жарамайсың. Ұлық ұлысты жинау піскен асты жеумен тең емес. Шыңғыс хан. Шыңғыс хан құрған Алпауыт империядан Жошыға бұйырғаны Дешті Қыпшақ даласы еді. Әсілі бұл жерлер ұлы қолбасшыға да ұнайтын. Осылай Ертіс бойына орда құрып, Орал тауларынан Днепр өзеніне дейін, Сібір, Қара теңіз, Хулагуға дейінгі жерлерге иелік еткен. Оны ұлы ұлыс деп атаған. Шыңғыс хан бренд. Жошы бренд. Себебі Жошы Шыңғыс ханның үлкен ұлы. Қазақстан деген баяғы Алтын Орданың жошылысының мұрагер екен ғой деп ел түсіне бастайды. Жошы қалыптап кетті, батыр өргесін кеңейтті, сосын ұрпақтары бірінен кейін бірі, бірінен кейін бірі тақ отырып, кеше Кенесарға дейін осы Қазақтың тәуелсіздігі үшін басын берді ғой ол. Ол түріктен шыққан Шыңғыс әулеті. Және біздің лидер деп қарау керек те. Мемлекетті құрып беріп, соның ішкі түрлі жарғы заңдарын жасап, ұлт ретінде біз жойылып кетпей, шашырап кетпей, бас-басымызға тозып кетпей, үйісіп отырмызға себеп болған тұлғалар сол енді. Қыпшақ хандығы тіліміздің һәм діліміздің, тіпті дініміздің де түптамыры. Тәуелсіз ел ретінде тарихты түгендейтін сан ғасырлық шежірені ұлықтайтын уақыт жетті дейді тарихшылар. Тиісінше президент те тапсырма берді. Қазақстан мен Алтын Орда егіз ұғымға айналу керек деді. Ауғанстан не, Пәкістан не, Өзбекстан, Қырғызстан, Қазақстан деген олар көп айырылмайды. Европа или Америка айырылмайды. Мықты тарих бар ел деп өзін дәлелдеу үшін өте дұрыс қадам жасады. Біздің алдымызда жалпы тарихшылар ғалымдар алдында өте үлкен бір нелер тұр, міндеттер тұр. Біз тек қана басындамыз. Биыл Жошы өміріне байланысты деректі және көркем кинолары, Алтын Орда көп сериалы фильмі түсіріледі. Қазіргі таңда Қазақфильм киностудиясы бұл жұмыстардың кіріспесін бастаған. Жауапкершілік зор, артылған жүк жеңіл емес. Нақты синопсис керек. Оның түсірілім алаңдарын, күндерін анықтау қажет. Тарихи фильмдерді түсіруде халықтың сын ескертпелері ескеріліп отыр. Бұл жолы шетелдік актерлер шақырылмайды. Біз қалай болғанда да еліміздің актерлерін таңдаймыз. Сонымен қатар бұл киноға тікелей тарихшылардың қатысы болатынын айта кеткім келеді. Самый главный момент это сценарий. Если у вас фильмдердің сценарийіне мән беру керек, мұны әлемдік деңгейде көрсете алатындай түсіру керек. Біздің тарихи киноларымызда көп қателік бар, сондықтан бұл жұмыста тарихшылармен кеңескені дұрыс. Сонымен қатар хандардың тек жақсы жағын ғана емес, бар болмысын көрсеткен жөн деп санаймын. Биылғы мерейтойға дөп түскен жақсы жаңалықтың бірі Жошы хан жайлы тұңғыш тарихи кітаптың басылуы. 3000 данамен шыққан кітап 3 аптаға жетпей халыққа тарап кеткен. Енді екінші басылымы шығады. 5 жыл 5 айлық еңбек жемісті болды деген Оларбек Дәлейұлы 500-ге жоқ беттік кітапты осы аядай бөлмеде жазған. Айтуынша шығарманың әр сөзінде Орқын суының нәрі, тасының сыры жатыр. Тарихи роман жазудың жауапкершілігі өте қиын. Тәуекелмен өзімді дайындап алдым. Шамам жететінін сездім. Сосын осы романды жазу үшін сол даланың, сол дәуірдің рухын сезіну керек. Ол үшін сол оқиғалар болған жерге бару керек. Әбден өзіме қажеттінен жинадым.
Сосын әр барған өзенімнен су құйып алып отырдым. Орқынның суы, селенгінің суы. Сосын әр қайсысынан тас теріп алып отырдым. Жусан теріп алып отырдым. Шығарма жазу барысында оны ішіп отырдым. Жаңа әр тасын сипайым. Соңында айтып нүктесін қойған кезде қатты қуандым. Жошы жайлы жобаның тағы бірі 7 томдық кітап басып шығару. Оның өзі түйдек-түйдек мағлұматтарды тізе салумен емес. Бүгінімізге жеткізген тарихтың тұнық сырын ақиқат фактімен тынымсыз зерттеумен жазылу керек. Осы арқылы енді оқулықтарда өзгертілуі мүмкін. Демек, бұл тарих түзеледі деген сөз. Жеті томдықтың бір томын біз жазамыз өзі ұлыс жошы жайлы. Әрі қарай мектепте жоғарғы оқу орындарында тарих пәндерді беріп жатқан кітаптарға өзгерістер енеді. Ұлым қайда? Бұл кет бұғаның ақсақ құлан күйі. Аңыз әңгімелерге сүйенер болсақ, Шыңғысханға баласы жошының өлімін дәл осы күй арқылы есірткен деседі. Иә, жошы өмірі құпияға толы екені белгілі. Мәселен, кей ұлытаудағы кесенеде жете зерттелмеген. Бірінде мазар жошыға тиесілделінсе, ендігілерінде күдік күмән көп. Бәлкім бұл таластың да нүктесін қояр кез жақын. Сол шынды жошының зираты сияқты. Неге? Анамына ода емес. Ол ұлы қағаның ұлы. Сол маңайды бүкіл басқарып отырған жаңағы жошының бал ұлдары ғой. Ол қайтыс болғанда әрине оған міндетті түрде жаңағы үлкен кесене салыну керек еді. Жошқан кесенесінің ішінде шамамен 7 жерлеу орны бар. Мүмкін сол 7 жерлеуге тағы да қазба жұмыстары жүргізілсе, солардың бірі жошы болуы мүмкін. Иә, ол бекерден бекер оның басына кесене тұрғызылмайды. Айдалада барып, оны кейіннен ел халық болып жошы деп бекерден бекер айтпайды. Сондықтан да алдағы уақытта қазба жұмыстары нақтылай түседі деген ойдамыз. Қазіргі таңда жошы ұлысына тиесілі жәдігерлер Астана қаласындағы ұлттық музейден орын тапқан. Ұлық ұлысына арналған бөлмеде 100-ге жуық жәдігерлер қойылған. Олардың арасында қыш құмыралар, ыдыс-аяқтар, бас киімдер, жебелер, сонымен қатар жібек маталар да бар. Қазіргі таңда қазба жұмыстары Сыр өңірінде жалғасып жатыр. Мамандар қызу жұмыс әлі алда дейді. Өйткені бұл дәуірге қатысты мәлім де беймәлім дүниелер баршылық. Сырын жасырған сайындаланың құпиясын ашу ендігі күннің еншісінде. Бірақ қалай болғанда да Алтын Орданың әлемдік өркениеттің бір бөлігі екенін ешкім де жоққа шығара алмайды. Ал Қазақстанда осы атаумен үндестіру ең әуелі өткенімізді. Демек, өзімізді мойындау. Содан кейін барып әлемдік имиджіміз. Нұрлан Әбдікәрім, Қанат Әбелдин, Мұхаммед Әлі Тілдебаев. 7 күн.